Сәлеметсіздер ме достар, менің каналыма қош келдіңіздер. Бүгін сіздермен бикеш саусақтары тортының рецептісімен бөліскім келіп отыр. Бұл торттың ингредиенттерін әрқашанда тоңазытқыштан табуға болады. Өте дәмді және нәзік болып шығады. Түбі қалың ыдысқа су, тұз, сары майды қосып, сары май ерігенше қайнатамыз. Сары май еріген соң ұнды қосамыз. Ұнның түйіршіктері қалмайтындай қылып араластырамыз. Бұл орысша айтқанда заварное тесто, яғни қайнатылған қамыр. Қамыр ыдыстың қабырғаларына жабыспайтын кезде пісті деген сөз. Қамырды бөлек ыдысқа салып суытамыз. Суыған қамырға жұмыртқа қосып, миксермен немесе венчикпен араластырамыз. Мен мынадай насадка қолданамын. Кондитерлік қапқа қамырымды салдым. Кондитерлік қаптың ұшын кесіп, немесе жай қасықпен пергаментке жағып шығуға болады. Пергаментке жаққанда арасын ашық-ашық қылып жағамыз, себебі қамыр піскен кезде қатты үлкейеді. Алдын ала 170 градуста қызып тұрған пешке 20-25 минут қамырымыз қызарып піскенше пісіреміз. Кремін жасау үшін қаймаққа қант салып, жақсылап араластырамыз. Қант қаймақтың ішінде әбден еруі керек. Менде жаңағы қамырдан 2 пергамент қағазы саусақтар шықты. Тортты диаметрі 22 см кольцода жинаймын. Саусақтарды кремге малып тізіп шығамын. Кремнің қалғанын торттың үстіне жағып шықтым. Торт бірнеше сағат тоңазытқышта тұрды. Тортты кольцодан пышақпен бөліп алдым. Мен торттың шетін шоколадпен әсемдеймін. Ол үшін пергаментті торттың шетінің ұзындығындай қылып қиып алдым. Шоколадты микроволновкада ертіп, кондитерлік қапқа салдым. Сосын пергаментке жиі қылып жағамыз. Шоколад кішкене кепкенше тортты әсемдейміз. Шоколадты асықпай байқап, торттың шетіне жабыстырып шығамыз. Шоколады кепкенше тоңазытқышқа қойып қоямыз. Шоколады кепкен соң пергаментті абайлап алып тастаймыз. Бұл видеоны қарағандарыңыз үшін рахмет. Видео туралы пікіріңізді комментарийға жазыңыздар. Видеоға лайк басып, менің каналыма жазылыңыздар. Ас болсын!